Қорқыт Ата телехикаясының түсірілімі басталды. Бұл Қазақстан телерадио корпорациясы мен Өзбекстанның кинематография агенттігінің бірлескен жобасы. Телесериалдың түсірілім барысымен танысу мақсатында Ақпарат және қоғамдық даму министрі Дархан Қыдырәлі мен телерадио корпорация басқарма төрайымы Ләззат Таңсыбай Алматы облысына барды. Туынды қашан жарық көреді? Жобаға қандай актерлер түсіп жатыр? Тілшіміз тарқатып айтады. 2-12-14-2-1 Күн райы күрт суытып, аспанды бұлт қаптап, ақыра соққан желге қарамастан түсіру тобының жұмысы қызу. Себебі сериалдағы Қорқыттың басты жауы Тоймадықтың ауылы түсірілуде. Бұл жауыз кейіпкердің болмысын бейнелейтін ауа райы дейді режиссер. Түсірілім алаңы да кездейсоқ таңдалмаған. Бұл локация жаңағы Сыр еліне құсастығы бар. Біз мына жоғары жақтағы Алатау тауларымызды кадрға алмаймыз. Локация таңдаған кезде осы жер жаңағы көзге түсіп, осы жерді бекіттік. 9-шы ғасырдағы оқиғаларды боямасыз суреттейтін мынадай декорациялар ұсақ түйегіне дейін тарихи деректерге, аңыз-дастандар мен қолжазбаларға сүйене отырып жасалған. Актерлер де арнайы сараланып алынған. Бұл жобада мен жаңағы Қорқыттың басты жауын ойнаймын, Тоймадықты. Атын өзі айтып тұрғандай, бұл қанға тоймаған адам. Енді ол кезде, ол ғасырда енді шынымен барлық тарих кітаптардан, мағлұматтардан қарасаңыздар, қатыгез ғасырлар, адам ғана түкке тұрмайтын кез. Ал Қорқыттың жасөспірім кезін шығармашылық топты талантымен тәнті еткен жас актер Дінислам Нұрмағанбетов сомдайды. Актер үшін театр кеңістігінде болсын, кино әлемінде болсын, осындай ұлы тұлғаның ролін сомдау ол ең әуелі үлкен бақыт. Сол үшін қазіргі режиссердің айтқанын 100% барымызды салып жұмыс істеп жатырмыз. Қорқыт түрк әлеміне ортақ тұлға болғандықтан бұл жоба халықаралық маңызға ие деді түсірілім барысымен танысуға келген Ақпарат және қоғамдық даму министрі Дархан Қыдырәлі. Бүкіл Евразия кеңістігіне тараған көшпелілер өркениетінің түпкі қазығы осы ұлы дала екендігін көрсетеді. Сол арқылы біздің тарихымызбен бірге мәдениетімізді, өнерімізді танытуға, өз тұлғаларымызды дәріптеуге меніңше үлкен үлес қосады деп ойлаймын. 4 бөлімнен тұратын туынды 2024 жылы жарық көреді. Түсіру тобының жұмысымен танысқан Қазақстан телерадио корпорациясының басқарма төрайымы Ләззат Таңсыбай шығармашылық топқа телехикаяның сапалы шығуы басты мақсат екенін жеткізді. Жалпы ұлттық арнаның тапсырысымен соңғы 2 жылда 16 тарихи сериал түсірілді. Алматы облысынан Нұрсұлтан Тілектес, Сағындық Тұрлыбек, Дәулет Жұмағали, Қазақстан ұлттық арнасы.